Assalamu alaikum, kurmetli dostlar. Bugün men sizlerge 2016 yılı jarık körgen, şınayı oqiğalar jelisimen sürülgen Arstan attı filmden kıskaşa gana sujetin ayıp beretin bolamın. Aldımen arnama tirkelip, like basa ketiniz. Kettik endişe. Kedi otbasında turatın Saru attı balaqay men onun ağası Gudu ekeuü поездан көмір ұрлап, оны базарға апарып өткізеді. Орнына екі қалта сүт алып қайтады. Анасына береді. Шекила есімді қарындасына бір гүл әкеліп береді. Сүтті қайдан алдыңдар деген анасына үндемей бір-біріне қарап жымиып қалады. Анасы жұмысқа кетеді. Кешке қарай Гуду жұмысқа аттанбақ болып тұрып кеткенде Сару оған: "Надолго?" "На неделю, наверное." "А Шекила кто будет сидеть?" "Калу посидит." "Маленький ты, тюки таскать." "Можно мне с тобой?" "Ты еще маленький." "Я что хочешь, подниму." "Послушай, это ночная работа, не для детей. Ты еще маленький." "Вот поднял." "Ладно." Солай екеуі жолға шығып кетеді. Вокзалға келіп, поезға отырып аттанады. Жолда Сару ұйықтап қалады. Станциядан түсіп, Саруды оятпақ болады. Оны бір орындыққа жатқызып, ұйқым келіп жатыр деп тұрмайды. "Сені бекер алдым, сен түнгі жұмысқа жарамайсың деп айттым ғой" дейді. Сөйтіп Гуду "осында бол, мен жұмыс туралы сұрап келейін" деп кетіп қалады. Түннің бір уағында Сару оянып, жан-жағына қарап, ағасын іздей бастайды. Станцияда жүргенде ол су мұнарасын көреді. Тұрған поезға келіп, ішіне кіріп, "Гуду" деп шақырып іздейді. Вагонның ішін аралап шығады. Болмаған соң ішінде отырып, көзі ілініп кетеді. Оянса, поез жүріп кеткен екен. Есіктерді ашып көреді. Аша алмай айқайлап, "Құтқарыңдар, Гуду" деп шақырып, шырылдап қалады. Поез алға қарай жүйткей береді. "Мамочка, я тебя очень люблю. Гуду, я по тебе очень скучаю." 1600 шақырым жүріп, Калькуттадан тоқтайды. Есікті ашқан бетте тез шығады. Бір бағанаға асылып, адамдарға қарап, "Гуду, анашым" деп айқайлай кетеді. Кейін өзінің тұратын жерін адамдарға айтып, "Ганишталиға қайтқым келеді" деп жүреді. Билет сататын жерге келіп, олардан да Гаништали қаласын сұрайды. Жергілікті халық бенгаль тілімен айт деп оны түсінбей, адамдар Саруды қуып жібереді. Су ішіп тұрғанда өзі секілді бір қызды көріп, артынан аңдып қалмай жүріп келеді. Ол қыз бірнеше балалардың қасына келіп отырады. Оларды көрген Сару жақындамай жолдың шетіне жайғасады. Оған қарап тұрған бала картон қағазды шетке сырып береді. Келіп жатып, барлығы ұйықтайды. Көзін ашқанда балаларды біреулер ұстап әкетіп жатады. Көріп қаша бастайды. Ары қашып, бері қашып, әйтеуір құтылып шығады. Көпірдің шетіне шығып, жан-жағына қарап, жанып тұрған шамдарды көріп, солай қарай келеді. Келсе, ол жерде адамдар ұйықтап жатыр екен. Құдайларының алдына келеді. Сыйынып, алдында тұрған тағамнан дәм татады. Азанда оянып, судың жағасына келіп, адамдарға қарап жүреді. Өзінің жатқан жеріне келіп, картонды бүктеп алып кетеді. Солай көшеде ұйықтап, дала кезеді. Темір жолдың үстімен келе жатқанда бір әйел "олай жүрме, құлайсың" деп сөйлейді. "Қайда барасың" деген сұраққа Сару үйге қайтқысы келетінін, бірақ қайда баратынын білмеймін деп жеткізеді. Екеуі танысып, қарның ашты ма деп оны өз үйіне ертіп әкеледі. Тамақ беріп, баланы шомылдырады. "Саған Рама атты жақсы кісі көмек береді, ол ертең келеді" деп Саруға айтады. Келесі күні айтқан адамы келіп, оны жанына жатқызып, күлімдеп, "Саруға, сені жақсы жерге алып кетуге келдім. Анама апарасыз ба?" дейді. "Иә, сол жерден сенің анаңды іздейміз. Кешке келемін" деп орнынан тұрғызып, баланы бас аяғына дейін бір қарап шығып, әйелге "керегі осы" деп кетіп қалады. Содан үстел басында Сару ойланып отырады. Көңілді келген әйел "не болды, неге суды ішпей жатсың" деп сұрайды. Ол бәрібір үндемей отырады. Ерінің бояуға кіріскен кезде Сару жайлап тұрып қашып кетеді. Сару деп артынан жүгіріп шыққанмен жете алмайды. Артына қарамай жүгіре береді. Арасында анасының жұмысында көмектесіп жатқаны есіне түсіп, "кешір мені, анашым" деп жатады. "Молодец. Теперь возьми те, что поменьше. Лучше маленькие носи. Молодец. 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 Прости меня, мама." Солай жүріп, екі ай өтіп кетеді. Қоқыс арасында жүреді. Бір қасықты тауып, оны қалтасына салады.
келіп отырып, кафедегі тамақтанып отқан адамға қарап, қасығымен тамақ ішкендей болып, оның қимылдарын қайталайды. Басында қызық көрген жігіт, кейін оған келеді. Сөйтіп оны полиция бөліміне әкеледі. Оны суретке түсіріп, балалар үйіне жібереді. Шаштарын қысқартып, орындарына жайғастырады. Оларға сабақ өтеді. Кейіннен уақыт өте, Саруды бір әйелге әкеліп, ол оған сенің суретіңді газетке беріп, туыстарыңды іздедік, бірақ ешқандай жауап келмеді дейді. Анасынан да жауап келмегенін білген Сару көңілі түсіп отырады. Оны Австралияда жақсы адамдар асырап алғысы келетінін жеткізіп, олардың суреттері мен үйлерін көрсетіп, ерлі зайыптылардың фотосын қолына ұстатып жібереді. Кетіп бара жатып артқа қарайды. А вы хорошо искали мою маму? Мы искали её везде. Кейін әйел балаларға үстелде өзін қалай ұстау керектігін, қасық, тұз сынды заттарды дұрыс айтуды үйретеді. Сосын ұшаққа отырғызып Австралияға жол тартады. Оны әкеліп Джон мен Сью атты жаңа ата-анасымен таныстырады. Олар оны қуана қарсы алады, содан үйлеріне әкеледі. Осы жерде тұрасың деп оған үйдің ішін аралатады. Олар қуанып өз баласындай көреді. Суда қытыртып, ойын ойнатып, Сару оларды әке, ана деп атап кетеді. Кейін үшеуі тағы асырап алмақшы болған Мантош есімді баланы әуежайдан күтіп алады. Бірақ ол баланы үйіне әкелгенде... Джон, держи его. Стой, стой, стой. Он поранится, Джон. Иди сюда. Все хорошо. Все понимаю, старик. Я все понимаю. Смотри, лодки. Вроде отпустила. 20 жыл өтіп кетеді. Ер жеткен Сару ата-анасымен оның Мельбурнға қонақ үй бизнесі бойынша оқуға кетуін атап өтеді. 2008 жылы Мельбурнға келеді. Сабаққа қатысып жүріп, бір қызды ұнатып қалады. Кейін бірге оқитын үндістер отырыс ұйымдастырып, соған жиналады. Барлығы отырып тамақтанады. Сару, сыра ішесің бе деп асханаға шығып кетеді. Кейін бала кезінде армандаған джалеби дейтін тамақты көріп, есіне түсіп кетеді. Одан соң өзінің жоғалып кеткені туралы айта бастайды. Жанындағылар пойызда қанша болдың деген сынды сұрақтарды қояды. Каништали деген қала картада жоқ, мүмкін дұрыс есіме сақтамаған шығармын дейді. Бір қыз Google карта деген бар, сол арқылы іздеп көр деп ой тастайды. Қасындағылар да іздеудің түрлі амалдарын айтады. Кештен қызбен бірге қайтады. Оянып анасы есіне түседі. Google-ды қарайды. Калькуттаға апарады. Достары айтқан тәсілдерді пайдаланып іздеуге кіріседі. Бірақ іздейтін радиус үлкен болғандықтан тоқтатады. Солай 2 жыл өтеді. Қызмен екеуі бірге тұрып жүреді. Сарудың өзгергені байқалып, өзінің шынайы туыстары ойынан кетпей жүреді. Арасында ағасының елесін көреді. Сару, смирись уже с реальностью. С какой еще реальностью? Каково это, знать, что мой родной брат и мать все эти годы ищут меня? Каждый день мой брат кричит мое имя. 25 лет, Люси. Я должен найти свой дом. Я никогда тебя не отговаривала. Я хочу помочь. Я больше так не могу. Ты достойна большего. Не смей так поступать. Я тут совсем ни при чем. Сүйтіп картадан табуға тырысып түңіліп жүреді. Әр жерде ағасы көзіне көріне береді. Тамақтанып қайтып бара жатқанда бұрынғы қызын көріп қалады. Екеуі сөйлеседі. Анасына барғанын, оның жағдайы онша еместігін жеткізген қызына, егер менің іздестіру жүргізіп жатқанымды білсе, ол көтере алмай өліп қалуы мүмкін дегенде қызы, сен оған керексің деп жеткізеді. Сонда Сару анасына келіп, екеуі өмір жайлы әңгімелесе кетеді. Джон узнал, что Мантош в море с рыбаками. То есть у него будут деньги, будет хватать на наркотики. Мы все-таки не были чистыми листами. Вы усыновили не только нас, но и наше прошлое. И мне кажется, что мы тебя убиваем. У меня могли быть дети. Что? Мы сами решили, что рожать не будем. Мы хотели, чтобы у нас были именно вы. Это был наш выбор. Ты перестал со мной разговаривать. Ты нужен мне, Сару. Үйіне келіп, картадағы бір белгілерді, қағаздарды ала бастайды. Амалы таусылып, ноутбуктегі Google картаны оңға, солға, әрі-бері қимылдатып отырады. Кейін кішірейтіп белгіленген радиусқа шығады. Содан шеткі белгіге барып, солға қарай радиустан шығып, әшейін жүргізеді. Сол кезде бір қоңыр жазық жерге келгенде өзінің жүрген жерлері есіне түседі. Ноутбукты алдына алып, темір жолға апарады. Сол жолмен келе жатып, станцияға келіп, су мұнарасын көріп, қолымен сипайды.
ары қарай кете береді. Жүрген жерлері мен шомылғандары есіне түсе береді. Көзіне жас үйіріліп, картаны апара Ганишталай деген жеріне келгенде Ганишталай. Гаништали. Көшемен жүгіріп келе жатады, солай картаны жылжытып, соңында өз үйін тауып алады. Таң ата қызының үйіне жүгіріп келіп, терезесін тоқылдатып, мен үйімді таптым деп қуанышымен бөліседі. Екеуі құшақтасып, қызына өтініш, мені күт дейді. Кейін анасына көрсетеді. Так вот где ты был. Я не хотел показаться неблагодарным. Каждый день я собирался тебе рассказать. Сару, надеюсь, она еще там. Она должна увидеть, какой ты стал красивой. Сөйтіп, ұшаққа отырып, жолға шығады. Үндістанға келіп, қонақ үйге жайғасады. Қалаға шығып, жүрген жерлерімен келе береді. Өзі тұрған мекенге жақындайды. Кірместен бұрын сәл қарап, көшеге кіре кетеді. Дуалдарды қолмен сипап өтеді. Өз үйіне келеді. Жай жақындап қараса, үйінде ешкілер байлаулы тұрғанын көріп, ішке кіреді. Кешіккенін түсініп, ашуланып көңілі түседі. Сол кезде сыртта бір әйел келіп, оған баяғыда осында тұрғанмын деп айтқанымен бір-бірін түсінбей тұрғанда артынан бір ер адам сізге көмек керек пе деп сұрайды. Сонда Сару, мен бұрын осында тұрғанмын деп өзінің кішкентай кезіндегі суретін көрсетіп, туыстарын іздеп жатқанын айтып түсіндіреді. Бірақ ер адам суретті қайтарып кетіп қалады. Түсінбей сәл жүрген кезде әлгі ер адам менімен жүр деп шақырады. Оны ертіп анасына әкеледі. Мама. Прости меня. Прости меня. Жұртшылық жиналы кетеді. Кейін ағасы Гудуды сұрайды. Алайда Гудудың қайтыс болғанын естіп жылайды. Сосын қарындасын көрсетіп, қуанып үшеуі құшақтасқан кезде халық айқайлап, шапала құрып бірге қуанады. Фильм соңында Сару өзінің атын дұрыс айтпай жүргені, шын есімі Шеру, оны аударғанда арыстан екен айтылады. Кейін оның шынайы суреттері мен видеосы көрсетіледі. 2013 жылы екі анасын кездестірген видеосын көрсетіп, фильм аяқталады. Егер кино ұнаған болса, лайк басып, арнама тіркеле кетіңіз. Келесі кездескенше.